Султан Оразалин, Қаршадайынан қазақ телевизиясына еңбек еткен есім бол. Не істесем де ұлттық мүдде жолында тер төктім деген қаламгер келместің сапарына аттанды. Ал оның артында қалған ондаған телеочерк, 300-ге тарта драмалық сценарий мен шоқтығы биік бағдарламалары азаматтың абыройлы еңбегінің көрінісіндей болып қала бермек. Қазақ телевизиясы 1958 жылдың наурызында алғаш хабар таратты десек, Султан Оразалы бұл салаға 1960 жылдардың бел ортасында келді. Жай келген жоқ, 22 жасар жас буын тың идея айрықша ойымен ортаға сынды. Бүгінгінің тілмен айтсақ, алғашқы продюсерлердің бірі болды. Ал оның ұлттың ұлығындылығы саналатын айтыс хабарын тұңғыш рет экранға шығарып, халықты бекзат өнермен сусындатқаны қазақ телевизиясының ғана емес ел тарихының елеулі кезеңі болып қалды. Бұл кісі бір өте зиялы, өте шешен адам еді. Султан аға дегенде, Султан Оразалин дегенде, мына тұңғыш деген сөздің өзі қатар жүреді. Олай болатын себебі, мысалы, алғаш енді мына осы қазақ телевизиясында, телевизиясында мына әдеби драмалық хабарлар бас редакциясы деген құрылды. Соның құрылуына ең бірінші ұйытқы болған себепші болған осы кісі. Және сол бас редакцияның 15 жылдан астам уақыт басқарып, соның бас редакторы болды. Отандық телевизияның өркендеуіне жарты ғасырын сарп етіп, одан кейінгі 20-25 жылын мемлекеттік жүйеде өткізген қайраткер қай қызметте жүрсе де салт дәстүрді тіл мен ділді дәріптеуді мақсат етті. Қымызхана, сұхбат, Алтыбақан. Бұл автордың қазақ тележурналистикасының қайнар бастауына қалдырған бірегей туындылары. Одан бөлек Сұлтан Шәріпұлының тіл комитетінде жүріп, әкімшілік орындар мен мектеп балабақшаларды қазақшаландыру ісіне, азаматтардың аты мен тегін ұлттық үлгіге бейімдеу жұмыстарына белсене араласқаны мәлім. Султан Оразалин республикалық тіл комитетінің төрағасы болып тұрған кезде қазақ тілі мемлекеттік тіл жеке тіл болып алғаш рет жазылды. Және оның өзге міндеттерімен қосқанда конституцияның қабылданатын заңдардың бірінші нұсқасы қазақ тілінде жазылу керек деп ереже бекітілді. Қайраткердің ағасы Кәмен Оразалинде қолға қалам алған дарынды жазушы еді. Бір сөзінде Сұлтан Шәріпұлы жазушылықты аңсап өстім, ал журналистикаға тосыннан келдім дейді. Әуезовпен кездесіп, тағдырлық таңдауы түбегейлі өзгерген қаламгер қалай болғанда да өзі жүрген салада өзгеше соқпақ салып кетті.